Армысыздар, аймақтың басты арнасында жаңалықтар, студияда Гауһар Мұса. Сақтансаң, сақтайт. Зарарсыздандыру қауіпті вируске тосқауыл. Көксулықтары қауіпті кеселден қорғануға мықтап кіріскен. Күн сайын ауданда 5000 шаршы метрден аса аумақ залалсыздандырылады. Көксу ауданында дезинфекция жұмыстары таңертеңгі 7-ден бастап жүргізіледі. Ең алғашқы болып, халық көп шоғырланатын нысандар санитарлық тазалықтан өткізіледі. Өздеріңіз көріп тұрғандай, арнайы машиналар қазіргі таңда пошта аумағын тазалап жатыр. Дәл мұндай арнайы көліктер барлық аудан бойынша дезинфекциялау жұмысын жүргізеді. Дүкендер, дәріхана, мемлекеттік мекемелер, банкоматтардың аумағымен көшелерді жуады. Бұдан бөлек тұрғын үйлердің подъездері, ойын алаңдары да арнайы хлор қосылған ерітіндімен күніне бір мәрте залалсыздандырылады. Ол үшін 20 маман жұмылдырылған. Күніне олар 5200 шаршы метрге санитарлық шараларды жүргізеді. Аудан бойынша адамдар көп шоғырланған жерлерде күнделікті жаңағы дезинфекциялау жұмыстарын, залалсыздандыру жұмыстарын біз жүргізіп жатырмыз. Саябақтар, басқа да ойын алаңдары барлығы карантинға сәйкес бізде жабылған. Дегенмен де күнделікті залалсыздандыру жұмыстары тоқтатылған жоқ бұл жерлерде. Дезинфекцияға жаңағы біздің арнайы техникамыз 14 тонна су сыйымдылығы бар. Оның ішіне жаңағы арнайы гипохлорид хлоры қосылады. Көксу ауданы аумағында 2 санитарлық бекет орнатылған. Мұнда да өткен кеткен көліктердің залалсыздандырылу жұмыстары аудан қызметкерлеріне жүктелген. Күніне қос өткелден орта есеппен 198 машина, 282 адам өтеді. Бұл жұмыстар елде төтенше жағдай тоқтағанға дейін жалғаса бермек. Күн сайын Көксу ауданында 10 ауылдық округке қарасты 34 елді мекенге дезинфекция жұмыстары жүргізіледі. Ол үшін бюджеттен 12 миллион қаржы қарастырылған. Амина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы. Өзгеде жаңалықтар, биыл өңірде табиғат қорғау тәртібін бұзудың 31 дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Оның ішінде заңсыз балық аулау 13, аң аулау 10, ағаштарды отаудың 4 дерегі, жер қойнауын заңсыз игерудің 4 жағдайы бар. Бұл туралы облыстық полиция департаменті өкілдері хабарлап отыр. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатқан көрінеді. Кейін аталған істер сотқа жолданбақ. Жалпы жыл басынан бері облыстық полиция өкілдері табиғат сақшыларымен бірлесе отырып, табиғат қорғау заңнамасының талаптарын бұзудың 300-ден аса дерегін анықтаған. 304 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Анықталған барлық фактілер бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 383 бап 1 бөлігіне сәйкес әкімшілік материалдар рәсімделді. Заңсыз ауланған 3 тоннаға жуық балық, 5 қайық пен заңсыз кесілген 6 текше метрден астам ағаш және 136 дана құрал жабдық тәркіленді. Оның ішінде 30-дан астам атыс қаруы бар. Қазақстанда коронавирус инфекциясын жұқтырған тағы 16 адам тіркелді. Оның ішінде Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен Түркістан және Қызылорда облыстарында бір-бір жағдайдан. Шымкент қаласында 2, Павлодар облысында 7, Алматы облысында 3 жағдай анықталған. Бүгін Алматыда қауіпті індеттен бір адам көз жұмды. Еліміз бойынша қайтыс болғандар саны 20-ға жетті. Айта кетейік, республикада COVID-19 вирусын жұқтырған 2207 науқастың 515-і осы дерттен құлан таза айыққан. Енді шартарапқа шолу жасасақ, әлемде коронавирусты бүгінде 2,5 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 178 мыңға жуық адам қайтыс болған. Дәрігерлерде адам өміріне араша түсіп әлек, 723 мыңнан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Індетке қатысты әлемдік ақпарат минут сайын өзгеріп жатыр. Қазірде COVID-19 вирусы 215 елде тіркеліп отыр. Негізгісі ақш, мұнда індеттен көз жұмғандар саны Италиядан да асып түсті, 48 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1716, Қырғызстанда 612, Ресейде 62 мыңнан асты.
Коронавирустың иісі бар ма? Британдық ғалымдар оны иттер сезетініне сенімді. Елдің бірнеше медициналық және ғылыми институттары вирусты иісі арқылы анықтауды жануарларға үйретіп жатыр. Дәргерлердің айтуынша иттер безгек, бактериялық инфекциялар, тіптен Паркинсон ауруымен қатар кейбір қатерлі ісік түрлерін жоғары дәлдікпен анықтайды екен. Мұндай жұмыстан жануарлардың өзіне қатер төнбейді, бірақ қауіпсіздік шараларын сақтау қажет. Иттер COVID-19 жұқтыруы мүмкін деген дәлел жоқ. Мұндай зерттеуді қытайлықтар жүргізген. Алайда вирус оның терісімен жүнінде сақталуы ықтимал. Сондықтан ғалымдар иттерді алыс қашықтықтан коронавирустан анықтауға жаттықтырып жатыр. Одан кейін олар әуежайларға қызметке жіберілмек. Жапонияда фестивальге орай отырғызылған 800 мың қызғалдақ қырқылып тасталды. Өйткені халық карантинге қарамастан гүлдерді тамашылауға әуес. Сондықтан жергілікті билік тәж вирусының таралуын тежеу мақсатында осындай қадамға барған. Оталған қызғалдақтар балабақшаларға таратылып берілген. Айта кетейік, Жапонияда 12 мыңға тарта адамнан COVID-19 анықталған, 300 адам көз жұмған. Ақшта сұрапыл торнадо соқты, адам шығыны бар. Табиғи апаттан 3 адам көз жұмған. Құйын Техас пен Оклахома штаттарында тіркелді. Аймақтарда ондаған тұрғын үйлер ғирап, ағаштары опырылған. 10 мың тұрғын электр жарығынсыз қалыпты. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Амин Ақдай берген Жетсу арнасы. Бокс әлемінде аса беделге ие The Sweet Science сайты орта салмақтағы IBF және IBO титулдарына ие қазақстандық Геннадий Головкинді осы салмақтағы 10 жылдықтың ең мықты боксшысы ретінде мойындады. 2010-2019 жылдар аралығында қазақстандық боксшы 25 жекпе-жек өткізіп, 23-іне жеңіске жеткен. Бір рет жеңілген және бір рет қарсыласымен тең түскен. Ал беларустық Неман хоккей клубының 23 ойыншысы коронавирус жұқтырып алған. Орта салмақтағы IBF және IBO чемпионы Геннадий Головкин 12-ші қыркүйекте WBA жеңімпазы Сауль Альвареспен жұдырықтаспайды. Бұл туралы бапкері Джонатан Бэнкс хабарлады. Өйткені отандасымыз Камиль Шереметамен күш сынасып, артынша тағы бір жекпе-жек өткізуді жоспарлап қойған. Бұған дейін Головкиннің командасы Альвареспен жекпе-жек өткізуге дайын екендігін айтқан, алайда мексикандықтар бас тартыпты. Енді Канело GGG-мен рингке шыға алатындығын жариялаған, бірақ Геннадийдің жаттықтырушысы басқа жоспарлар бар екендігін алға тартып отыр. Егер оларға бұл жекпе-жек қатты қажет болса, кейінірек өтеді. Біз мұны бірге жасауымыз керек, деді Бэнкс. Еске салайық, GGG орта салмақтағы IBF титулын қорғау үшін міндетті жекпе-жек өткізуі керек. Маусым айында Головкин Камиль Шереметамен жұдырықтасуы тиіс болатын. Ал беларусьтік Немат клубының 23 хоккейшісі індетке шалдықты. 13 сәуірде Хельсинки әуежайында финляндиялық Валтери Хиатенен, Джунас Хурри, Самый Икунунен және Тимо Хултуненнің өткізген COVID-19 сынақтары оң нәтиже көрсеткен. Артынша команда шабуылшысы Никита Басрикин мен қақпашы Виктор Моисенконың ауырғаны белгілі болды. Сонымен қатар команданың 17 жасөспірім ойыншысы да коронавирус жұқтырған. Осыған байланысты клуб демалыс орталықтарының бірінде жас хоккейшілерді оқшауламақ. Келер жылдың сәуір айында Алматыда грек-рим еркін және әйелдер күресінен Азия чемпионаты өтеді. Бұл туралы Біріккен күрес әлемінің қауымдастығы ресми жариялады. Турнирдің қай аренада ұйымдастырылатыны әзірге белгісіз. Дүбірлі доданы Алматы арена, Балуан Шолақ атындағы спорт сарайы және Халық арена нысанының бірі қабылдауы мүмкін. Еске сала кетейік, жыл басында Үндістанда өткен құрлық біріншілігінде қазақстандық балуандар 5 алтын, 2 күміс және 12 қола медаль жеңіп алып, жалпы командалық есепте 4-ші орын алды. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай, қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.